Ақтау қаласының тұрғыны ләңгі өндіретін цех ашты. Ашылғанына бір ай ғана болған цех ұжымы қазір ұмыт болған ләңгі ойын көпшілікке насихаттаумен айналысып жүр. Ләңгі несімен ерекшеленеді? Оның адам ағзасына әкелер пайдасын білесіз бе? Бұл жөнде толығырақ тілшіміз Құралай Алтынбек қызының бейне материалында. Ләңгі ертеден келе жатқан көне ойындардың бірі адам ағзасына әкелер пайдасы көп. Қан айналымын жақсартады, шыдамдылық пен шапшаңдыққа баулыйды. Қазіргі көгілдір экранға телмірген заманда бой жазу үшін таптырмас ойын. Мен өзім спортшы ретінде бұл ойынның өте пайдалы екенін білемін. Қан айналымын жақсартады, вестибулярлық жүйеге пайдалы. Әсіресе қимыл қозғалысы аз жұмыс істейтін адамдарға сергіп алуға өте пайдалы. Ақтау қаласының тұрғыны Әнуар Шайхымовтың ләңгі өндірісімен айналысып жүргеніне көп болмаған, дегенмен ел арасында бірден қызығушылық тудырды, дейді ол. Салмағы 20 грамдай болатын ләңгінің жасалуы да аса қиын емес. Бас аяғы 5-10 минут уақыт алады. Бар болғаны терімен мырышталған болат қажет. Қазіргі Қазақстан нарығында бізде көбісіне Қытайдан келетін және басқа елдерден келетін пайдасы аз және зиянды да ойыншықтар көп, балдарымызға ойнатқан көріп отырмыз. Оған қарағанда мына біздің бабаларымыздан келатқан ләңгі ойыны көбесе пайдалы. Сол себепті осы ойынды жаңғырту мақсатында осындай цех ашылды. Сұраныс көбіне ата-аналар мен ұлттық спорт түрімен айналысатындардан түседі, дейді кәсіпкер. Өзі болашақта бұл ойын түрін трендке айналдырғысы келеді. Ләңгі динамикалық ойын. Бұл ойын барысында дене мүшесінің барлығы қозғалыста болады. Балаларды ептілікке және шапшаңдыққа баулиды. Өкініштісі қазір ұмыт болған. Ал кезінде көше бойына бала біткеннің бәрі жиналып, ләңгі ойнап асыр салатын. Құралай Алтынбек қызы, Асқар Дәулетбайұлы, Жібек жолы, Маңғыстаудан.